Ассаламу алейкум, күннің ахметлі уақияларымен эфирде қабар информациялық бағдарламасы. Дәслеп, бүгінгі бағдарламамыздың қысқаша мазмұнымен танысып ал. Бүгін бейнет базарында талап күшілі болған кәсіп өнерді менгеру. Пайтақтымызда жұмысқа мархамат, моно орайы жұмыс басылады. Мұражатлердің амелей шешіміне ітібар, орларда көшпелі қабылаулар давам етпекте. Судочиде өрт келіп шықты. Себебі неде? Хабар фактте. Осы һәм басқа да репортажлар бүгінгі бағдарламамызда. Инсанның нәтижелі минет етуі материалық мафилерін арттыру үшін шариятлар жаратып беру. Бүгінгі күнде социалық-экономикалық реформалардың тек арғы мазмұнын құрайды. Әсіресе қамбағалықты қысқарту мақсатында көріліп һәм әмелде ісленіп отырған әлажылар сөзімізге мысал. Президентіміздің басламасыменен іске түсіріліп отырған жұмысқа мархамат, моно орайлары ұсылар қатарында. Демек, күннің ахметлі уақиясы сұхбатында Қарақалпақстан Республикасы Бәндлік һәм минет қатынастары министрлігі Нөкіс қаласы жұмысқа мархамат, моно орайлары Райының ашылу салтанатынан таярланған репортажды назеріңізге ұсынамыз. Дәслепкі есап кітапларға қарағанда 12-15%, яғни 4-5 миллион қалқымыз қамбағал. Олардың бір күлік дарамады 10-13 мың сомнан артып отырған жоқ. Қамбағалықты кемету, айлық яғни апаха мұқдарын көбейту, жалпыламай кредит беру деген емес. Бұның үшін ең әуелі халықты кәсіп өнерге оқыту, финансылық сауаттылығын арттыру керек. Адамларда іспермерлікке қызығушылықты ояту зарур, деді президент. Һәм бұл машқаланың шешімі сыпатында нәтижелі системаны ұсыныс етті. Яғни жұмысқа мархамат, моно орайларын іске түсіру. Енді жұмысқа мархамат моно орайы Нөксте. Үкімет ағзалары, депутатлар, министрліклер, басқа да тесілі шөлке мұакілері һәм кең жәмечіліктің қатынасында өткелген салтанатлы ашылу мәресімінде Қарақалпақстан Республикасы министрлер кеңесінің басылығы Қахраман Сариев шығып сөйлеп, орайдың жұмыс басылауы республикамызда халықтың бәндлігін тәмелеу, заман талабына сай кәсіп өнерлерді елеу арқалы ішкі һәм сыртқы минет базарында қызмет көрсету мүмкіншілігін жаратады, деп атап өтті. Һәм бәршені орайдың ашылуыменен қызғын құттықтады. Профессионал қанегелер тарапынан заманауи талаптар тикарында оқу алып барылатығы, көбірек әмелиятқа ітібар қаратылғалығы шығып сөйлеушілердің пікірлерінен орын алды. 10,5 миллиард сом қаржы есабынан құрылыс оңлау жұмыслары жүргізілген моно орайдың ішкі ымканиятлары оғы да әжайып. Дәсеп мүмкіншіліктер хақында. Жылына 2,5 мыңнан астам бұқараларды оқыту ұмканиятына ие орайда сервис һәм қызмет көрсету тарауы, техникалық тараулар, ауыл қожалығы, ұлыма құрылыс тарауы, шет тілдерін үйрету, сондай-ақ миграция көлікпелері орайында сырт елдерге шығу бойынша құқы мәслихатлер алу мүмкіншіліктері бар. Қамбағал һәм жұмыссыз бұқараларды іспермерлікке тарту, олардың минет белсенділігін арттыру һәм кәсіп өнерге оқытуға қаратылған және халықтың бәндлігін тәмелеуге байланыслық қосымша әләжлар хақындағы президент қарары декарында жұмыссыз һәм бәнд болмаған бұқараларды, әсіресе хаял қызларды һәм жасларды кәсіп өнерге үйрету, іспермерлікке һәм шет тілдерін оқытуға бағдарланған орайда бүгінгі күннің өзінде 200-ден астам бұқаралар өнер үйреніп жатыр. Бұл кондиционер, бұның жүзін әзір балаларымызға үйретіп атырмыз. Бұл біріншіден компрессор, балаларымызды өзлестіріп атыр. Одан кейінгі конденсаторымыз. Бүгін минет базарында талап жоғары болған кәсіп өнерді профессионал дәрежеде меңгеруді қалегерлер моно орайда көлікпелерін бекемлемекте. Қожелі районынан қатынап оқимыз. Бұл жерде шариатлар бәрі жақсы. Ұстазымыз Әбияға әзір күнді бізде білмеген затларды өздері қаратып, басымызда тұрып, үйретіп атыр. Бұл жерде шарт жарайтыларына келетін болсақ, бәрі зат қолайлықларға ие. Бұдан біз қуаныштымыз. Бұл сантехника өнері бойынша, кәсіп бойынша ешқандай хабарым жоқ еді. Әзір күні азғандай қызығушылығым себепті осы оқуға кіріп,
Сазларымыздан үйреніп атырмыз, бәрі білімлерін үйретіп атып бізірге. Әзір күнді келетін болсақ, су канализацияларды, су тармақларын тарту және жылыту системаларын үйреніп атырмыз. Ержігікті жетті өнері мазы оғанда алдын өрушілік, сұпаушылық, сондай мардикалық жұмысларымен істел айланысатын едік. Бұлда маған енді бұл өмірімізді қошымса дарамат келтіреді. Соған айрықша әтібар қаратуды мақұл көрдік. Орайда 30% лекция, 70% амелиат принципі енгізілген. World Skills стандарты, яғни жаһан талаплары тикарында өнер үйрену, һәм арнаулы стандартқа ие сертификатты алу мүмкіншілігі де бар. Мына мәркәзімізде 19 кәсіп болып, жылына 2720 құра жұмыссыз құраларды оқыту бір жерлестірілген. Бүгінгі күнде 9 жүйесі бойынша 200-ден артық құралар біз кәсіп өнерге үйретілмекте. Сервис һәм қызмет тарауы бойынша аспазлық, кондитер, әйелдер шаштарезі, балалар массажысында талап күшті. Және техник тарауы бойынша сантехника, электрик, қожалық бұйымдарын оңлау ұстасы жөнелістеріне талап күшті. Оқытушы һәм мастерлеріміз совет арқалы олардың іш тәжірибесіне, білім көнікпелеріне қарап тұрып, жұмысына қабыл етілген. Районның келіп оқуды қажет болып құралар үшін 42 орындық оқушылар жатақханасы бар, әме қолайлықта жаратылған. Бізде де сабақ өту барысымыз World Skills стандартлар тиканда алып барылады. Бұл сол жерде оқуды табысты тамамлаған пұқараларымыз диплом дәрежесіне теңестірілген сертификатқа ие болады. Сертификатымыз екі тілде жазылған, өзбек тілі һәм ингліз тілінде. Демек бұл жерде көрініп тұрды, бұл жерде біткен пұқараларымыз әлбетте сырт елге шығу мүмкіндігі күшті. Солай екен, біздің осы мана мәркәзімізде өнер үйренумен деген пұқараларымызды оқуға шақырып қаламыз. Бізге апайы түйілген шаштарезлік, батлер официант, хаттегі аспазлық бойынша да профессионал білім алу зәрулігін бүгінгі дәуірдің өзі талап етпекте. Мұны орайына оқуға келдім. Азы бір ярым айдай болды оқу атырғаныма. Алдыны оғыма білмейтін едім. Үсерге келіп, хамме затты үйреніп алдым. Үйде апай ауқатла тәйірлай берге болады екен, бірақ неқа келіп, көп затты үйреніп алдым. Білмеген затларымды үйреніп атырпан. Шарт жайратлар хаммесі жақсы, ұстазларым жақсы. Бірінші ұтварды тазалыққа қарау керекен. Ауқаттың табиі, сипатына, витаминлерін сақлап қалуына ұтвар беру керекен. Осы жерді піткергеннен кейін, сертификатты қолыма ағынан кейін, өзіме кішігірім болса да, кондитер цехын ашуды ниет етіп отырпын. Адамлардың минет етіп бай болуы, һәм жақсы тұрмыс кешіру үшін барлық шарайатларды жаратуымыз керек деген еді мемлекетіміз басшысы. Бәндікті тәмелеу қамбағалықты кемейтуде, нәтижелі ұсылардың бірі дептен алынған моно орайлардың жұмыс баслауы сіздің һәр біріңіз үшін үмкәнет. Өйткені өнер ынсанға көплік етпейді. Мағлұмат үшін айтып өту керек, орайда оқу жаслар темір дәптер һәм хаялар дәптерінде тізімде тұрғандар үшін бейпұл. Жұмысқа мархамат моно орайы ымканиятлар есігі. Халық мемлекеттік ұйымларға емес, мемлекеттік ұйымлар халқымызға қызмет көрсетуі тиіс деген еді президентіміз. Мемлекетіміз басшысының тапсырмасы менен елімізде бұқаралардың мұражатлары һәм машқалаларына өз орнында шешім табуда тиісті тарау уәкілдері тарапынан тұрақты түрде әр күні көшпелі қабылдаулар өткерілуі жолға қойылмақты. Қазіргі репортажымыз Шымбай һәм Нөксі райондары мысалында өткерілген қабылдаулардан таярланған. Шымбай районы әкімлігінде республика ішші топар уәкілдері һәм райондық сектор басшылары қатынасуында қабылдау өткерілді. Бұнда тек арнан бұқаралардың мұражатлары, бәндлік, үй-жай, материалдық жәрдем, жолларды оңлау, жеңілдетілген кредит алу мәселелері бойынша келіп түсті. Қабылдауда басшылар бұқаралардың әрбір мұражатын тыңдап, ұнамды тәріптен шешуге жәрдем берді. Әлбетте, әрбір бұқараның қандай машқаласы болмасын, оны низам шеңберінде үйреніп, ұнамды шешу тиісті тарау уәкілдерінің тек арғы вазипасы есепланады. Құрметті президентіміздің басшылығында мына кеше 23 июль күні болып өткен видеоселектор мәжілісінде һәмме вилаят әкімдіктері, барлық министрліктер, мекеме өкілдері, райондар һәмде қалалар әкімдері һәр бір пұқараның болған мұражаттың ешқандай жауапсыз қалмауына, бірінші нәубетте бұл болған мұражатларды ұнамды шешуде, ешбір мұражаттың бір басқа кейінгі мүддетін созып қалдыруға олардың ытыбарсыз қылуға ешкімнің хақымыз жоқ екендігі біз бұл ақиқаттан видеоселектордағы бүгінгі күнде осы күнге шейін әмелге асырылып жатқан жұмыстарымыздың жүрек қана қарыз екенін өзіміз сездік.
Бұл осы жұмбақ шығарған алда, міне өзіміздің Шымбай районы бойынша айтып өтетін болсақ, барлық сектор басшыларымен біргелікте осы районымыздағы мекеме шөлкемелер, қарханалар, әммесі басшылығында міне ішке топар түзіп, күлдік штаб жолға қойғанбыз. Қабылауда ең көп машқалардың бірі бәндік мәселесі болды. Сондай-ақ кеңес ауыл пұқаралар жиыны тұрғыны Мавлюда Даниярова президент виртуал қабылау қанасына қанегелігі бойынша жұмысқа жайғасуда әмели жәрдем сораған. Мұражаты бойынша әзіргі күнде Шымбай районы мәдениет бөліміне жұмысқа орналастырылды. Жылдан бері жұмыс мәселесі бойынша қиналып келген едім. Президентіміздің виртуал халық қабыл ауқанасына мұражет еттім. Әмде мен әзіргі уақытта Шымбай районы мәдениет бөлімінің Зиуар Қосқам халық ойын ансамблінің көркем басшысы лауазымына жұмысқа кірдім. Мен бұдан міннеттарман өзімнің халық қабыл ауқанаға өз міннеттаршылығымды білдіремін. Қаракөл мәкан пұқаралар жиыны тұрғыны Шынқараева Замира президент қабыл ауқанасына қанегелігі бойынша жұмысқа кіруде машқаларға ұшырап атырғанын айтып, әмели жәрдем сораған. Оның да мұражаты ұнамлы шешіліп, әзіргі күнде райондағы медицина бірлеспесіне аймақлық патронаж мейірбеке етіп жұмысқа жайғастырылғанын айтып, өз міннеттарын білдірді. Халық қабыл ауқанасына мұражат етіп едім жұмыс бойынша. Менің мәселем бір ай дауамында көріп шығып, осы Шымбай районлық медицина бірлеспесінің күтіп шаңарық поликлиникасына патронаж бөліміне хамшира болып жұмысқа жайғастым. Әзіргі уақытта жұмыс істеп атырмын. Қабылауда Зухра Сейтімұратова онкологиялық кеселікпен ауырғанын һәм емлену үшін шаңырағының жағдайы келмей тұрғанын айтып, жәрдем сұрап мұражат етті. Оның да мұражаты сол уақыттың өзінде ұнамлы шешімін тапты. Мен өзім онкологиялық кеселікпен ауырып едім. Бір екі жыл болды ауырғаным. Сол диагностикаға түсейін десем, дәрі-дәрмақларыма алайын десем, қара жетім жоқ, содан қиналып жүріп едім. Жәрдем беріп атырып, диагностикаға жолдама беріп атыр, қарауының бесплатны қарануым үшін. Көп-көп рахмет айтамын. Оржап мәкан пұқаралар жиынына қарасы Нәжім Дауқараев көшесі тұрғыны Жұмабай Ешімұратов һәм көше тұрғылары президент виртуал қабыл ауқанасына бір қанша көшелерде ішкі жолдардың насаздығын жауын-шашынды күндерде автотранспортлардың пиядалардың әрекетленуінің қиындығын айтып көшесінің ішкі жолдарын оңлап беруді сұрап мұражат еткен. Әзіргі күнде бұл бойынша ішкі жолдарға оңау жұмыстары басланып кетті. Ауылларға қарап жолдарды істеп беріп жатыр. Бұрылары бұндай не жоқ еді. Бәрі жамғыр қар жауса үйден шыға алмайтын еді. Рахмет жолдарды салып беріп жатыпты. Мұражатымыз жерде қалған жоқ. Ауылдар абадаласып жатыр. Бәрі жақсы. Газ, су, свет бәрі жанып тұрыпты. Сондай-ақ бақытлы ауыл пұқаралар жиыны аймағына қарасы Жанбаштап ауылының тұрғылары көп жылдардан бері ішімдік су машқаласы менен қиналып келген. Олардың мұражатлары ұнамлы шешіліп, 92 қожалыққа 10.15 километрлік ішімдік су тармағы тартылу жұмыстары басланып кетті. Ауылымызға ішімдік су тартылып жатыр, рахмет. Көп жылдардан бері бұндай болмаған еді. Қазір міне айтып Құдайға шүкір, жақсы ауылымызда бұрылары көп жерден тасиды. Енді міне қуанысып отырмыз, мұражаттарымыз 100% орланды десеген болады. Осындай қабылдаулардың бірі Нөкіс районы сектор басшылары һәм тиісті шөркемелердің қатынасуында өткерілді. Онда тиісті тарау уәкілдері президентіміз тарапынан қабыл етіліп отырған парман һәм қарарлардың мазмұн мәнісін, ахметін халықтың кең қатламына тереңін жеткеру ең тикарғы уазипаларының бірі екенлігіне тоқтап өтті. Қабылдауда ауыл пұқаралары менен сәубет алып барылып, мұражатлары тыңланды. Олар сектор басшылары тарапынан үйреніліп, тиісті тарау басшыларына тапсырмалар берілді. Нөкіс районы 4-ші сектор аймағында Саңбай ауыл пұқарлар жиыны һәм де Ақмаңғыт поселкі пұқарлар жиыныларына со жәмі 536 мұражаттар келіп түсіп, міне бүгінгі күнде со әрбір ауыл пұқарлар жиыны аймағында со белгіленген әрбір ауылдық жерлерде міне өз алдына сектор басшыларымен, мекеме басшыларыменен, тиісті өзіміздің сектор ағзаларыменен һәм де со мына хакіметтің тиісті қанегелімен біргелікті үйреніп шығып, сол машқаларды ұнамлы шешу жағына
көп әрекетлер алып барылмақта. Шәрігүл Қалымбетова көп жылдардан бері жұмыссыз, үйінің қапталынан тігу цехын ашу мақсетінде кредит алмақшы болып, оны алуда машқаларға дұс келгенін айтты. Тиісті тарау уәкілдері оның машқаласын үйреніп, субсидия тикарына тігу машинасын алып берді. Неше жылдан бері жұмыссыз едім. Халық қабылдау ханасына мұражат еттім. Жәрдем берің маған. Әйтеу жұмыссыз бан. Өзім бәнтілеу үшін. Әйтеу жәрдем істі берің деп мұражат еттім. Міне осы күні енді мұражатым әмелге асып атырпты. Міне субсидия бойынша маған тігу машинасын берді. Бұқара Шайда Сейтімбетова да мұражаты тыңланып, оңалымды шешім тапты. Яғни 5 күннің ішінде субсидия тикарында 30 дана тауық берілетін болды. Өзімді бәнтілеу бойынша жұмыс сұрап келдім. Сектор басшылары өз-өзімді бәнтілеу үшін, шаңарағымды дараматпен таминдеу үшін қауендерлер тарапынан 30 тауық берілетін болды. Хам өз мінетаршылығымды білдіремін. Сондай ақ райондағы Тақыркөл ауыл құралар жиынында электр таминатын жақсылау мақсетінде ауыл құралар жиыны аймағына жаңадан трансформаторлар құрылып, 106 дана электр бағаналары орнатылып, 5 километрге электр тармағы тартылмақта. Республикамыз бойына бүткеріліп атырған қабылдаулар әр күні дауам етеді. Бүгін республикамызда эпидемиологиялық жағдай тұрақлы емес. Пандемия шариятында әрбірімізден қырағы және сергеклікпенен денсаулығымызға еледе ітібарлы болудай жауапкершілік жүклетілмекте. Президентіміз тарапынан осы бағдарда жиі өткеріліп тұрылған видеоселекторлар мәжілісіне де халықты ғалаба емлеуге айрықша ітібар қарату, бұқараларды вакцинация ләжіларына белсене қатынасуға шақыру уазипасы тиісті тарау уәкілдеріне талап етіп қойылмақты. Бұл бағдардағы істер қазіргі күнге келіп нәтижесінде беріп жатыр. Пікірімізді хабаршымыз Тақтакөпір район мысалында давам еттіреді. Коронавирус пенен күресу бүткіл дүния жүзі мемлекетлерінің ең үлкен машқаласына айланған бүгінгі дәуірде әрбір инсан өз саламатлығына бейпарық болмау лазым. Әсіресе вакцинация ләжларына әрбір инсан ерікле түрде қатынасып, өзін һәм шаңырағын бұл апаттан құтқару керек. Өздеріңіздің денсаулығыңызға өздеріңіз жауапкерсіз деп, президентіміз әрбір шығып сөйлеуінде халқымыздың саламатлығы үшін жан күйдіріп атыр. Ал жауапкер тарау уәкілдеріне вакцинация бойынша системалы түрде жұмысларды алып бару уазипалары қойылған. Демек, бұл істер бекарға емес. Алымдардың болжауынша, бұл кеселікпенен күресу 10 жыл дауам етуі мүмкін. Бүгін республикамыз бойлап дауам етіп отырған ғалаба емлену вакцинация ләжлары Тақтакөпір районында да шүлкенмескелікпенен алып барылып атыр. Район тұрғылары ықтиярлы түрде өз саламатлығын ойлаған алда медицина мекемелеріне барып вакциналарды өз уақытында алып отырғанлығы қуанышлы жағдай. Пенсионермен Ақтай Әділов атындағы бұқаралар жиынына келдім. Кешегі июньнің 29-ында COVID-19-ға қарсы бірінші вакцинамды алдым. Енді бүгін тағы екінші вакцинама келіп алып тұрыппан. Вакцинадан қорқпан. Сөйтай жақсы. Мен қайта ол вакцинаны алғаннан кейін шақырласып кеттім. Сонсын екінші мәртебе тағы келіп тұрыппан. Мен қазір бипл салып атырыпты. Сөйтай рахмет. Бұны шығарғандарға рахмет. Алғысым шексіз. Сіздерді де осы вакцинаны алуға шақырып қаламын. Тақтакөпір районы медицина бірлеспесінде коронавирус инфекциясына қарсы осы дәуірге дейін 8330 бұқараға вакцинация жұмыстары алып барылатырды. Районымызға осы дәуірге дейін коронавирус инфекциясына қарсы AstraZeneca, Қытай һәм Спутник вакциналары алып келінді. Һәм бұқараларымыз арасында шаншу жұмыстары алып барылатыр. Осы дәуірге дейін 65 жастан жоғарғы бұқараларымызға медицина қызмет тарауына жұмыс істеуші қызметкерлерге, мұғалімдерге, һәм денсаулығына байланысты хроник кеселігі бар бұқараларға, һәм студенттер жастар арасында вакцинация жұмыстары алып барылатырды. Вакцинация дәуірінің аралығы 21 күннен 1 ай дауамында салынып атырды. Осы дәуірге дейін кері тәсілі күзетілген жоқ. Халқымызды осы вакцинацияменен уақытында алдын алып кеселіктің шаншуға шақырып қаламын. Саламат болу әрбір инсанның өз қолында. Сондықтан вакцинаменен емлену арқалы қауіпті вирусқа қарсы иммунитетті қалыптастыру үшін мемлекетіміз тарапынан алып барылып отырған істерге бейпарық болмастан өз уақытында емленуге қатынасу бұқаралық позициямыз болуы да тиіс.
Осы күлдері планетамыз бойлап әжайып спорт байрамы нәпесі кезбекте. Спорт ықласпентлерінің назері Токио 2020-32 жазғы Олимпиада ойларына қаратылған. Пандемия шарайтында өтіп атырған Олимпиада бүгінгі күнге келіп, өзінің қызықлы басқышына келіп жетті. Дүнияның күшлі спортшылары, атлетлері, жеңімпазлы қам, медаллар үшін бір-бірінен кескін қызықлы белесулер алып бармақта. Еліміз спорт ықласпентлері спортшыларымыздан биылғы жылда үлкен нәтижелерді күтпекте. Олимпиада спортының 17 түрі бойынша 71 жолламаға ие болған өзбекстанлы спортшылар еліміз байрағы астында жарысларда қатынасып атыр. Бүгінгі күнге шеген бірнеше спортшылар жарыслардағы белесулерін жұмақлады. Дәслепкі медаллар да қолға кіргізілді. Олимпиада ойынларында Қарақалпақстан Республикасы атынан 4 спортшымыз қатынасу мүмкіндігіне ие болды. Ең ұтымдылысы осы жарысларда Қарақалпақстан Республикасы атынан қатынасқан Өзбекстан сайланды командасы құрамында ең жас спортшы сұпатында тізімге алынған Зайнап Дайбекова қылышпазлықтың сабля жөнелісінде өзінің күшлі екенлігін көрсете алды. Азия континенті спортшылар арасында теңсіз деп табылды. Күшлі сегіздіктен орын алған енді ғана 18 жасты спортшымыз үшін бұл үлкен нәтиже сұпатында тарихқа кірді. Қарақалпақстан Республикасының мақтанышына айланған жас спортшымыз Олимпиада ойынларындағы өзінің белесулерін ұсы тақылетте жұмақлап, республикамызға қайтып келді. Нөкіс халықаралық аэропортында кең жәметшілік уәкілдері тарапынан Олимпиада ойынлары қатынасушысы Зайнап Дайбекова салтанатлы түрде күтіп алынды. Болып өткен Олимпиада маған жүді бір жағынан ауметлі келді десем де болады, бір жағынан аз ғана аумет жетіспеді десем де болады. Себебі күшілі төртлікке медал алуыма бір қадем қалғанда венгриялы спортшыдан, тәжірибелі спортшыдан ұтылып қалдым. Бірақ олдан алдыңғы Азия чемпионы болған, жаһан чемпионатында сауырындар болып келген спортшыларды, азиялық спортшыларды ұтуға мәссар болдым. Бұл жарыста маған жүді үлкен тәжірибе болды, себебі бұл мен бірінші олимпиадам болып есепланады. Бұл олимпиадаға шығып, онда күшлі спортшылар менен түскенімді, мен үшін жүді үлкен тәжірибе. Мен халқыма үлкен рахмет айтпақшымын, себебі қолап қуатлады хам. Мені елі де алдыға ілгерілуіме күш қуат берді, десем адаспайман, себебі хаммесі маған сенім білдірді. Олардың білдірген сенімі менің елі де алдыға ілгерілуіме түрткі болды. Олимпиада ойынлары дауамында Өзбекстан Республикасы атынан елі бірнеше спортшылар өз белесулерін күтіп атыр. Барлық жерлестерімізге медаллар үшін күресте әуметлер тілеп қаламыз. Білесіз, республикамыздағы Судоче көлі мыңлап құслардың, фламинголардың үстегілі орны болып, бұл жердің табиатын асырап сақлау, оны қорғау ана табиат алдындағы уазипамыз. Бірақ соң уақытлары бұл аймақта өртлердің пайда болып тұрғаны ашынарлы жағдай болмақта. Осы жылдың 27 июль санесінде Судоче көлінде өрт келіп шыққан. Біз жуапкер тарау уәкілдерінен бұл бойынша жуап алуға әрекет еттік. Мойнық һәм Қоңырат районы аймақтарында, шекараларында жерлескен Судоче көлінде қамыс сарлықларда, яғни сол көлдің ортасында жерлескен атауда өрт келіп шыққаны мәлім болды. Гуаларды сұрастыру дауында өрттің болған уақыты 27 июль күні сол 15:00-ден кейін болып, түнге шейін дауам еткен ақында гуалық берген. Бұл бойынша қазір сұрастыру жұмыстарын алып барып жатырмыз. Қарақалпақстан Республикасы айрықша жағдайлар басқармасы тарапынан материал іс құжаттары үйреніп шығалып жатырды. Ол жердегі өрттер хауаның аномал дәрежеде ысып кетуі нәтижесінде келіп шыққан болуы мүмкін деп көрсетілген. Бірақ қазіргі сұрастыру дауамында сондай зат көріп жатырмыз. Узугидрометтен алған мәліметімізге қарағанда сол 27 июль күні хауа райының орташа температурасы 31 градус атрапында болған. Яғни не демекшіміз, сол 27 июнь күні ол аймақта болған хауа райы аномал дәрежеде ыссы болмаған. Яғни өрт келіп шығатын дәрежеде. Максимал дәрежедегі бір көтерілген температура 38 градусқа дейін болған, ал ең орташа сол күн дауамындағы есепланатын болса 31 градус болған. Ал ең төмен 22 градусқа шегіп, ауа температурасы жылы болған. Жауын жазы жүз бермеген, әмде шақмақта болмаған. Яғни сондай жағдайда болуы мүмкін. Мысалы үшін сол тегіс жерлерде шақмақ жүз берген уақытында, яғни шақмақ қайтарушы нелер болмаса, шақмақ турдан туры жерге барып ұрылады, һәм одан өрт келіп шығуы мүмкін. Бірақ сол күнгі хауа райы хақында Өзгидрометтің мәліметін үйреніп қарайтын болсақ, аномал дәрежеде ыссыдан өртеніп кетті деген жаңағы болжау ақиқатқа тура келмейді. Қазіргі уақытта сол жердегі уақиға орнын үйрену бойынша Қарақалпақстан Республикасы айрықша жағдайлар басқармасының қызметкерлеріміз комиссия құрамында барып, экология
кадастр қызметі, бір қанча қызметтер бен біргелікте болып, үйрену жұмыстарын алып барып атырды. Сұрастыру түсіндіру жұмыстары болып атырды. Сондай-ақ, сол жердегі уақияға өртке гуа болған пұқаралардан түсін хатлары алынып, яғни гуалық бойынша әзір материалдар топланып атырды. Яғни іс құжаттары топланып атырды. Енді іс құжаттары дауамында өрттің келіп шығу себептері, оған айыптар болған адамдар болсын, оның басқа да жақлары болатын болса, үйренулер давам етеді, материалдық зиянларым көріп шығалады. Әмде бұл бойынша қосымша тәрізде және мағлұматлар береміз. 30-шы июл күні Қарақалпақстан Республикасы экология қоршаған орталықты қорғау комитетінің ымаратында бұл бойынша айрықша жағдайлар басқармасы, экология комитеті, әмде жаңағы Судочи Ақбеткей қорықханасының қызметкерлерімен біргелікті қалабағы бар құралларына осы көлдерде болатын өртлері бойынша профилактика түсіндіру ұлыма пресс-конференция болып өтеді. Қалауға бар құралларын мұрат етеміз. Ана табиатымыздың әр бір көлі, шөлі біз үшін қадірлі. Оған жеткерілген әр қандай зиян халқымызды бейпар қалдырмайды. Сізлерге жеткермекші болған хабар һәм репортажларымыз осылардан әбірат еді. Және жаңа хабарларда көрсекенше, саламат болын. Қарақалпақстан хаварайын бақылау орайының бізге берген мағлұматына қарағанда 30-шы июл күні республикамыз аймағында хауа алағат бұлтлы болып, жауын шашын болуы күтілмейді. Самалдың бақты батыстан арқа шығысқа өзгеріп, секундына 8-13 метр тезлігінде еседі. Айрым жерлерде самалдың тезлігі күшейіп, секундына 15-20 метрге шекем еседі. Үстірт тегістігінде хауаның температурасы түнде 15-20 градус, күндіз 32-37 градус жылы болады. Мойнақ, Қоңыра, Тамбозатау районларында хауаның температурасы түнде 16-21 градус жылы, күндіз 31-36 градус жылы болуы күтіледі. Қанлыкөл, Шоманай, Қожелі районларында хауаның температурасы түнде 17-22 градус жылы, күндіз 30-35 градус жылы болады. Тахиятас, Киелі, Хамнөкс районларында хауаның температурасы түнде 17-22 градус жылы, күндіз 30-35 градус жылы болады. Тақтакөпір, Қараөзек, Шымбай районларында хауаның температурасы түнде 16-21 градус жылы, күндіз 31-36 градус жылы болуы күтіледі. Амударья, Бируни, Еліқала, һәм Төрткіл районларында түнде 18-23 градус жылы, күндіз 31-36 градус жылы болуы күтіледі. Пайтақтымыз Нөкіс қаласында хауаның температурасы түнгі уақытлары 18-20 градус жылы, күндіз 33-35 градус жылы болуы күтіледі.